Өзбекстаннан келген қазақты келіп-келіп, өзбексін Қытайдан келген Қытай деп айтатын бауырларым айтар едім. Алдымен тарихты оқы бауырым. Қандай жағдайда қандастарың шетелде жүргенін біліп ал. Кейін өз тұжырмаңыңды айтасың. Қазақстанға шетелден қоныс аударған қазақтар кемсітуге жиі ұшырайтынын айтады. Оларға көбіне өзі көшіп келген елдің ұлтына теліп, ат қойып айдар тағу кейде қазақ даласында ашаршылық болғанда елді тастап қашқан сатқындар деп айыптау кездеседі. Қытайдан келген қандастар құқығын қорғайтын нағыз ата жұрт ұйымының жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлы бұл үрдісті Кеңес одағы 1960 жылдары жүргізген пропаганданың салдары деп түсіндіреді. Кеңес одағының құрамындан сырт қоныстанған қазақтарды олар сендерді сатып кеткен, олар малдарын қимай қашып кеткен, жаңағы дүние мүліктерін қимай шетке кетіп қалған деп осы жергілікті Қазақстанда Кеңес одағының құрамында отырған қазақтарға солай жау қып көрсетті. Ол мақсатты түрде жаңағы жоспарлы түрде орыс коммунистері жағынан ойластырып шығарылған идеология болатын. Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін көрші елдерден қазақтар атамекенге көптеп көшіп келе бастады. Үкімет те дүниежүзілік қазақ құрылтайын өткізіп, қандастарды жаппай елге көшуге шақырды. Репатрианттар саны 2000-ші жылдары едәуір артқан. Қоғамда оларды орынсыз күстәналау мен кемсіту сол кезден ақ байқалған. Тіпті Жаңаөзен оқиғасына қатысты оралмандарды кінәлаған мәлімдемелер де үкіметшіл нарративте айтылды. Қытайдың Алтай аймағында туған жазушы Есбол Нұрахмет Алматыдағы өз оқыған мектепте замандастары мен оқытушылары тарапынан тікелей шеттету болмаса да бөле жара қарап жатсыну әрекеттер болғанын айтады. Мен өзім мектепте келдім 17 жасымда. Сол кезде сондай бір нені көп байқадық, көп көрдік, бөлушілікті. Бірақ енді бетімізге ештеңе демейді. Анда мектепте не болады? КВН. Сол кезде сол жайдарманда 10-шы әсіныпты түгендеу дейді де сабағы жаңағы балаларда. Сосын Чинг Чунг деп қытайша фамилияларды айтқан болып, сосын мен деп тұрады да балалар. Мысалы осы секілді нәрселер маған жағымсыз әсер береді. Қазақстан үкіметі 2000-ші жылдары шеттегі қазақтарды елге көшуге ынталандыру үшін арнайы жер не үй беру я қаржылай қолдау көрсету квотасын бекітті. Одан бөлек университетте оқығысы келетін жастарға білім грантын ұсынды. Антропологтар бұл белгілі бір деңгейде қоғамда оралмандарға біз және олар деп бөле жара қарау түсінігін қалыптастырды дейді. Мысалы 2016 жылы парламент мәжілісі 5-ші шақырылымының депутаты Самиғұлы Оразов саны бар да сапасы жоқ келгендердің 70% жұмыссыздар қатарын толықтырады деп мәлімдеді. Осы тақылеттес сөздер қоғамда оралманофобияны қоздыратын. Билік мәселені ушықтырып алмау үшін кейін оралман сөзін қандасқа ауыстыру түсінді. Негізі басты қателіктің, басты жауапкершіліктің барлығы билікте. Осы 30 жылдан бері біздің халықты отаншылдыққа, ұлтшылдыққа тәрбиелегенде ұсақ түйек жәйгіндей сырттан келген бауырларымызды жатсыну баяғыда жойылатын еді де біртұтас жаңағы барлығымыз бір ұлт деген, бір бірімізді жақсы көретін, бір бірімізді демейтін сондай бауырмашылдық әлдеқашан қалыптасып кетер еді. Нағыз ата жұрт жетекшісі қандастарды жаманат етіп көрсететін таптаурын қозғарыс қоғамда қалыптасып үлгергенін, олардың қазақ қоғамына сіңісуіне кедергі болып отырғанын айтады. Мақсұтханұлының сөзінше, қандастар орыс тілін білмеген үшін жергілікті үкімет органдарында кемсітуге жиі ұшырайды. Орыс тілін білмеу мәдениетсіздік, өркениеттен ада қалу белгісі деген теріс пайым қалыптасқанын, ол әсіресе Қытай мен Моңғолиядан көшіп келген қандастарға қарата жиі қолданылатынын айтады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі 2023 жылы қарашада жариялаған мәліметке сәйкес, Қазақстанға 1991 жылдан бері 1,125,000 қазақ көшіп келген. Олардың көбі Қазақстан азаматтығын алып үлгерген, ал 8,000-ға жуығы қандас статусын иемденген.